Баспанасы елінде үлкен жиырмалықтың саммитіне дайындық қызу жүріп жатыр. Бүгін Хонжу қаласында G20 саммитінің ашылуына қалған 100 күнді кері санау басталды. Шиньцзян провинциясының әкімшілік орталығы жиын өтетін негізгі павильондар мен қонақ үйлердің құрылысы аяқталды. Хонжудың қонақтарға көрсететін басты көрнекті жері Сиху өзенінің жағасы жаңа кейіпке енді. 6000-ға жуық өрікті ерікті шетелдік қонақтарды күтіп алып, шығарып салу үшін арнайы дайындықтан өтіп жатыр. Естеріңізге салайық, G20 саммитіне Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевты Қытай төрағасы Си Цзиньпин арнайы шақырған болатын. Үлкен жиырмалықтың кезекті кеңесі қыркүйектің 4-5 аралығында Қытай Хонжу қаласында өтеді. Биылғы тақырып инновациялық мықты ынтымақтасқан инклюзивті әлемдік экономика құру деп аталады. Саммитте негізінен әлем экономикасы егжей-тегжейлі талқыланады.